Спорт жаңалығына кезек берейік. Маңғыстаулық Каспи футбол командасы Оралдағы кезекті турда жеңіске жетті. Есеп 0-3. Жерлестеріміз өз алаңында қарымта шабуылдар ұйымдастырғанымен, қарсыластар қақпасынан саңылау таба алмады. Қатарынан 4 рет жеңіске жеткен ақжайықтық аяқдопшылар өз алаңында өрнекті ойын көрсете алмады. Керісінше, бірінші лиганың өткен жылғы чемпионы Маңғыстаулық Каспи командасы жақсы дайындықпен келгендіктерін танытты. Жерлестердің пасы дәл болмай, қарсыластардың айып алаңына допты өткізуде мұң болды. Осыны жақсы пайдаланған маңғыстаулық ойыншылар ойынның 36 минутында алғашқы гол соғып, команданы алға жетеледі. Есеп 0-1. Ойынның екінші кезеңінде жерлестеріміз жиі алға ұмтылғандармен стадиондағы жанкүйерлерін қуанта алмады. Алғашқы голдың авторы Сали болса, екінші голдың иесі Қараев. Ойыны соңғы секундтарында Руслан Сақалбаев үшінші голмен кезекті турды түйіндеді. Есеп 0-3. Ақтаудағы ойындар жанкүйерлердің қатысуымен өтіп жүр, бірақ сырт алаңда біз қолдауды анық сезіндік. Бүгінгі ойынға келер болсақ, біз Ақжайықтың ойындарын қарап дайындалдық. Бастысы бапкерлердің тактикасын дұрыс қолдандық деп ойлаймын. Бұл Каспийдің сырт алаңындағы бірінші жеңісі. Осылайша жергілікті команда турнирлік кестеде 3-ші орнына 5-ші орынға тұрақтады. Ақжайық келесі ойынын Атырау командасымен өткізеді. Кезекті тур ойындары мамырдың 28 күні Атырау қаласында болады. Ұлықпан елі Рүстем Ишанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.